Сен кімсің? Мұнда қайдан жүрсің? Сен мені танисың ба не? Сен оны қайдан білесің? Түк түсінсем бермесің. Сен мына үйге қалай кірдің, соны айтшы маған өзі. Бәсе, иттің күшік-ай, өткенде ғана осы үйдің кілтін іздеп таппадым ғой. Айтпа, қорқытқанда қандай? Жаман қорқыттың ғой. Шынымен сен ұр деп қалдым. Енді болмағанда полицияға хабарласам ба, күйеуімді шақырам ба деп, не істерімді білмей қалдым ғой. Әй бала! Маған сәнді, соңғы үлгідегі, бірақ ашық-шашық емес, бір әдемі көйлек болса деп едім. Шардар апай дұрыс айтады. Апайдың сұрағанын жинап беруіміз керек. Балаларымыз таза мектепте оқысын, әйтпесе ауырып қалады ғой. Апай, менің балам туралы айтыңызшы. Ой, так приятно. Рахмет сізге. Балаларымыздың осы күнге жеткені сіздің арқаңыз ғой. Рахмет. Құрметті ата-аналар, осы айдың аяғында апайымыздың туған күні. Соған 10 мыңнан жиналып, алтын сырға алып берсек деген бір ой болып тұр. Қайда ұзатылған? Ерте әлі. Оқысын, қыдырсын. Сұрай ғой, құлағын сенде. Бақытты болу үшін жақсы көрген адамыңның жай ғана жанында болғанның өзі жеткілікті екенін түсінесің. Ой, Жұмат ата, шапаныңыз құтты болсын. Ой, рахмет айналайын. Наурыз мерекесіне арнап ұлттық киімдерімізді ұлықтайын деп киіп алған секілдісіз ғой. Менен жақсы бір сүрленген сиырдың еті болсын. Ата, өміріңіз қиын болыпты ғой. Ой, ол өзің ағасы ғой. Ол сол күнделігіңіз бар ғой, ашылмайды бар ғой. Енді ашылмаса директорыңызға бармайсыз. Онда Завроянаға барайық. Бұндай кезімізде телефонға қарамақ түгілі телефон деген сөзі біз білмейтін тұғымыз. Кезінде анамыз қонақтан кәмпит пішіне әкелсе, соған қуанып мәз болатынбыз. Мына Wi-Fi емес, светтің жанып сөнгеніне қуанатынбыз. Енді жоқ, ойнасын, ойнамасын демеймін. Ойнасын, ол кезде мен де ойнағам. Әлгі ауылда жүргенде ағашын автомат істеп алып, бір-бірімізді қуалап, атысып жүріп ойнайтынбыз. Саған тиді, сенің иығыңа тиді деп, көздегенімізді дәлелдеп тұрып, айғайлап жүгіріп жүретінбіз. Сен қыз құрбан болыңды доғар енді. Тұрды, дастархан жай. Сен тағы бастадың ба? Соқпайсың телефон. Мә, хат жаз. Өз еркіммен кеттім деп жаз. Мынауың не? Саған ешкім шайға үйретпеді ме? Сен көзің жоқ па? Бүйтіп қонаққа шай берсең масқара болармыз. Мынау плитадағы не? Ет бар? Саған уақытысынан бұрын кім ет қойды деген? Дауысын шығайын деген екен. Сөйте тұра, дауыс көтергің келе ме? Ой, рақымсыз неме? Жеткізгін екен ғой, ақымақ қыз. Өтірік айтады. Сұмдық-ай, о заманда бұ заман бетімнен бір салды. Әлі күнге шейін ауырып тұр. Қазір. Сен өзі? Сен өзі кімге сенесің? Әпкеге ма? Әлде айдаладағы біреуге ме? Сотқа дейсің бе? Туған сіңліммен соттасам ба? Қызықсың, ел жұрттан ұят емес пе? Сонда ешкімде қағаз болған жоқ па? Ол негіз дұрыс емес қой. Қалай бәрібір? Қызықсың. Анамыз үйімізде болды, қолымызда. Сен бәрін ойлап есептеп қойған екенсің ғой. Өзіңше бекіна сымақ болмай отыр онда. Сенің де пәтерге көзің түсіп жүр. Ол сонша. Мен жай ғана мұра туралы қағаз сұрадым ғой, бар ма жоқ па деп. Жағдайым аз емес екен. Дегеніңіз, пәтерді сат? Онда тұрған не бар? 2 бөлмелі саған не керек? Сатта ақшасына емдел, жалғызсың ғой. Жарты ақшасын өзің қалдырған шығарсың, мен қайда білем? Сол кезде ақшаны теңге бөлу керек еді. Енді пәтерді де теңге бөлеміз. Менің бала шағам бар. Оны сен түсінуің керек. Сондықтан менің үлесім сенікіне қарағанда көп болу керек. Ақжан, кешірші мені. Кешірші. Жаназар біз тастап кетті. Сен ешкімге керек болмай қалдық. Балаларымды алып, заттарын жинауға бір апта берді. Енді қайда барамыз, қайда? Өмірім құрыды. Бәріне өзім кінәлі екенін білем. Саған істеген барлық жамандығым, арамдығым үшін Құдай мені жазалап жатыр. Кешірші мені. Ақжан. Рахмет саған, Ақжан. Мен сені сондай жақсы көремін ғой. Кешірші мені. Рахмет саған, бауырым. Сенен басқа ешкім жоқ қой менің. Бұл әлемде сенен басқа ешкім жоқ, бұл әлемде.